Мен аты жөнүм Дәулет Кудабайұлы. Қазіргі азаматтығым Қазақстан азаматтығы, қазақ азаматтығы. Тегі келген жерім Құмыл қаласы, Өрікті ауылдығы, ауылдығынан келген. Бұл арыз берудегі себебім, біздің жайылым жеріміз қалған сол жақта. Жайылым жеріміздің ақшасын 2 жыл болды. Жеріміздің көлемі қанша? Берілмеді. Көлемі 2630 мың жер болған. Қай жылы берді? 2016-ға дейін алдық. Жоқ, ай, жайылымды қашан берді? Жайылымды 97-ші жылы берген. Қанша? 50 жылдыққа. Енді көмек бұна, көмек беретін ақшасын қашан енді тоқтап тұр? Бұның ақшасын 2018-19 2 жылдықын алмадық. Одан бұрынғы нүкін алып тұрғанбыз. Енді? Енді осы арыз берудегі себебім осыны алу. Бұны енді алу үшін Қазақстан Республикасы Президент ақпаратынан ішкі істер, сыртқы істер ақпаратынан және де халықаралық бірлескен елдер қауымдастығынан осы арызды қабылдап көмек жасауын өтінемін. Қалқаралық. Hello, this gentleman's full name is Дәулет Кудабай. Was born October 10, 1972. He is a citizen of Kazakhstan now. He said he has grassland 2630 mu in Urukta village, Kumul city, in Kumul region, Xinjiang, China, given by Chinese local government in 1997 for 50 years ownership. And Chinese government promised to him to pay compensation for his grassland in every year, but from 2018 the Chinese government illegally suspended the compensation for his grassland. Now he asks help from the President of Kazakhstan and our ministers of Kazakhstan and international organizations can help him get his compensation for his grassland from Chinese government.